Балмұздақ кез келген жастағы адамның сүйікті асы. Одан бас тарту мүмкін емес. Тіпті жыл бойы балмұздақ жейтін адамдар да бар. Оның бірі шоколадты, енді бірі сүтті, кейінгісі жемісті түрлерін таңдайды. Қай-қайсысы болса да, адам ағзасы үшін пайдалы және зиян екенін біліп жүріңіз. Ендеше, балмұздақтың кімге жеуге болмайтынын бірге анықтайық. Балмұздақтың құрамында адам ағзасына қажетті А, В, Д, Е витаминдері мен темір, калий, магний, натрий, фосфор сынды минералды заттар кездеседі. Сондықтан ол ағзаны салқындатып қана қоймай, қуаттандырады екен. Дәмі тіл үйіретін бұл балмұздақтың шығу тарихы біздің заманымызға дейінгі 3000 жыл бұрын Қытайда басталған екен. Ертеде бай қытайлықтар тамақтан соң міндетті түрде мұздатылған жеміс немесе шырындарын жейтін болған. Балмұздақ қытайлықтардың мерекелік дастархандарында қонаққа ұсынылатын ас ретінде де танылған. Нью-Йоркте балмұздақ 1976 жылы 10 маусым күні алғаш рет сатылымға шыққан. Осыған байланысты 10 маусым балмұздақ күні ретінде белгіленген екен. Балмұздақтың ең калориялы сорттарының бірі пломбир. Францияның Пломбир қаласының атымен аталған. 18 ғасырдың аяғында осында балмұздақтың нақ осы сортын жасау үшін игерілген екен. Францияда елдің әрбір тұрғынына шаққанда орта есеппен жылына шамамен 3 килограмм, Италияда 15 килограмм балмұздақ желінеді екен. Жаз мезгілінде әлем бойынша әрбір 3 секунд сайын балмұздақ сатылады екен. Сонда әлем бойынша жыл сайын 15 миллиард балмұздақ желінеді екен. Қазіргі таңда балмұздақтың 1000-нан аса түрі кездеседі. Зерттеушілердің айтуы бойынша балмұздақтың жүрек-қан тамырлары жұмысына және көз тері қабілеттеріне де пайдасы бар екенін алға тартады. Сонымен қатар балмұздақтар депрессиядан шығудың бірден-бір жолы ретінде ұсынылады екен. Балмұздақ жүйкені тынықтыратын ең керемет дәрі деседі. Басқа тәттілер сияқты балмұздақ эндорфин бөледі де жүйке жүйесіне әсер етіп, жүрегіңізге тыныштық сыйлайды. Сонымен қатар ас қорыту жолдарын жақсартады. Жемісті балмұздақ жасұныққа бай, ал бұл зат асқазан мен ас қорыту жүйесінің жұмысын жақсартатын күшке ие. Ал йогуртты балмұздақ ішектің жұмысын реттейді. Сонымен қатар тағы да балмұздақтың сіз білмейтін бір қыры ол артық салмақтан арылтады екен. Құрамында ешқандай бояу мен қоспалар жоқ балмұздақ адам ағзасы үшін өте пайдалы. Калориясы аз бұл азықты артық салмақтан арылғысы келетіндерге жеу ұсынылады. Алайда диетологтар шектеп жеу керектігін ескертеді. Балмұздақтың тәттілігі соншалықты тойғаныңды білмейсің. Сондықтан да тойып жеуге асықпай, денсаулығыңызды да ойлауды ұмытпаңыздар. Кейбір адамдарға балмұздақты жеуге болмайды. Олар семіздікке бейім болсаңыз, гастритпен немесе панкреатитпен ауырсаңыз, қант диабетімен ауыратындарға, холестерин деңгейі жоғарыларға, гипертониктерге балмұздақ жеуге болмайды. Сонымен қатар балмұздақпен бірге ыстық сусын ішуге болмайды. Ондай жағдайда тестомалын құртып алатыныңызды ұмытпаңыз. Балмұздақ жайлы ақпарат пайдалы болса, керек екен арнасына тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, өз достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.